Ер жігітке қара таудай мал бітсе, жаяр, көбейтер, талап етер, бірақ несібесінен артығын жемес. Мыңғырған мал жиғанмен адам жомарт атанбас, ондай бала ел басын құрап, үйінен дәм беруге де жарамайды. Алла, Алла демейінше сөнбес, Қадыр Тәңірі демейінше ер байымас. Баба малынан не пайда, баста дәулет болмаса. Қонақ келмеген қара үйдің құлағаны игі. Шабуын білмеген оқалы қылыштан шоқпар артық. Жалған сөз бұл дүниеде болмаса игі. Жол қиындығын көрмеген, жабы мінген жігітке қап тауының арғымағын мінгізуден пайда жоқ. Ата даңқын шығарып, өзінің тегін қуған балаға ешкім жетпейді. Есекке қанша жүген салғанмен ат болмас. Тәкаппарды Тәңір сүймес. Ат тұяқты келеді, ақын тілді келеді. Өтірік сөз өрге баспайды. Ана ердің серігі, батырдың бағдаршысы, ұрпақтың ұлы анасы. Анадан өнеге алмаған қыз жаман, атадан тағлым алмаған ұл жаман. Анасыз қыз ақылға жарымас, әкесіз ұл сыйға жарымас. Ниеті құрыған әйел, нысапсыз әйел, кесір әйел. Ананың көңілі балада болар. Ақ сүтін тоя емізсе ана көрікті. Ұлдың кімнен туғанын ана білер. Қыз анадан көрмейінше үгіт алмас. Қыз ақылды ескермес, ана үлгісін көрмесе. Ұл жарылға бас бермес, әке үлгісін көрмесе. Анадан өнеге көрмеген қыз жаман, атадан тағлым алмаған ұл жаман. Ондай бала ел басы құрап, үйінен дәм беруге де жарамайды. Ақылсыз баладан ата дәулетінен қайран жоқ. Өзінен тумаса үлегей, қаншама бағып қаққанмен ол саған ұл болмайды. Ер жетіп ат жалын тартып мінген соң өз жөніне кетеді. Бәлки ол тәрбиелемеген адамға көрдім білдім деген сөзді айтпас. Атаның атын былғаған ақылсыз баланың әке омыртқасынан жаралып, ана құрсағында шырыланып тумағаны жақсы. Ата даңқын шығарып, өзінің тегін қуған балаға ешкім жетпейді. Өтірік сөз өрге баспайды. Өтірікші болғаннан жарық көріп өмір сүрмеген көп артық. Құл төбе болмас, күйеу бала ұл болмас. Жігіт тірісінде қаратаудай қылып, бір күн тыным көрмей дүние жияды, байиды. Бірақ соның ішінен ол өзіне тиістілесін ғана жейді. Көңілі пасық ерде дәулет болмас. Құл төбе болмас, күйеу бала ұл болмас. Өмір барда өлім бар, өзгеру бар. Өлмес өмір жоқ, сынбас темір жоқ. Бәрі де өледі, өзгереді, ұмыт болады. Ажал уақыты жетпейінше ешкім де өлмес. Өлген адам тірілмес. Мәңгі бақи өлмейтін, ұмытылмайтын нәрсе адамның өмірінде істеген игілікті ісінің нәтижесі. Өлген адам тірілмес, шыққан жан қайта келмес. Әзелден жазылмаса құл басына қаза келмес, ажал уақыты жетпейінше ешкім өлмес. Тәңірі пендесінің маңдайына не жазса сол болады. Оның жазуынсыз адам жамандық көрмейді, ажал келіп өлмейді. Құл төбе болмас, күйеу бала ұл болмас. Өлген тірілмейді, кеудеңнен жаның кетсе ол қайтып келмейді. Жігіт тірісінде қаратаудай қылып, бір күн тыным көрмей дүние жияды, байиды.
бірақ соның ішінен ол өзіне тиісті үлесін ғана жейді. Өмді тоқтаса, тек өнер ғана тоқтатар. Жер қадірін ел біледі, ел қадірін ер біледі. Құлан құдыққа құласа, құрбаққа құлағында ойнайды. Ат қиналмай жол шалмас. Қар қаншама қалың жауғанмен жазға бармас. Қарлы таулар қартайса шөп бітпес, арналы өзендер қартайса су келмес. Шолақ сулар тасыса да теңіз болмас. Опа-опа қар жауса жазға жетпес, гүлді көгал күзге жетпес. Жемеген ащы шөптің біткеннен бітпеген игі. Отты жерді жергілікті түз құстары білер, тегіс жердің көгалын құлан білер, айыр ауыр жолдардың ізін түйе білер, жеті сала иісін түлкі білер. Адам ішпес ащы судың жылға қуып ақпағаны жақсы. Жердің соны шөбін киік білер, жайлым жердің көкарай шалғынын жылқы білер. Су тарам-тарам болып қаншама тасып аққанмен теңіздерді толтыра алмайды. Қаншама қалың жауғанмен қар көктемге қалмайды, гүл жайнаған қалыңда қара күзге қалмайды. Қыз ақылды ескермес, ана үлгісін көрмесе, ұл жарылқа бас бермес, әке үлгісін көрмесе. Адам баласы керуен сияқты, тоқтатады, көшті де кетті. Өлгендер қайтып келмейді, шыққан жан қайтып енбейді. Құстың қонар жерін су білер, малдың барар жерін ну білер. Топырақ тау болмайды. Ескі киімнің бейті ащы, жетім баланың тілі ащы. Ана көңілі балада, баланың көңілі далада. Өмір барда өлім бар. Анадан өнеге көрмеген қыз жаман. Атадан тағлым алмаған ұл жаман. Ат тұяқты келеді, ақын тілді келеді. Өтірік сөз өрге баспайды, көк шүйгінін киік білер. Бас аман болса бөрік табылады. Дәулетті ұл ошақтың қоры, дәулетсіз ұл атаның соры. Ұлдың күні күн емес, атадан мал қалмаса. Ата малы пұл емес, баста ақылы болмаса. Тіркеліп қолдай кетіңіздер.